Мен Мұратбек Рамазанов Айтахметұлы, Шығыс Қазақстан облысы Ж90-86 қоғамдық бірлестігінің төрағасы. Шілденің 7-сі 2021 жылы Семей қаласына келдім. Семей қаласына келген себебім Курчатов қаласының тұрғылықты жердің тұрғыны Волковтар әулетіне заң қорғаушылар саласынан өте қиянат төніп тұр. Енді бұл жерде бірінші Волков әулетінің құқықтары өте өрескел бұзылып тұр. Себебі бірінші бір қалай отбасынан әкесін кінәлі деп тауып, оны сот ақтап, толық дәлелмен жеңіп шығады. Екінші енді жоқ онда өз емес баласы деп баласына қауіптенеді. Ал біз желтоқсандықтар кезінде 86-да көтерілген себебіміз бұндай әділетсіздікке біз төзімсіз келеміз. Сондықтан да әділетсіздікті көріп, сеніп, біліп отырып, біз өз қарамағымызға алып, Тоқтарғазы Сарманов деген міне сол жағында отырған азамат Семей қаласының төрағасы, осы кісінің ежелден таныстары араласып жүрген текті әулеттер, ұлты қазақ болмаса да қазақ жолына берілген қазақи әулет деп айтуға да болады. Міне Волков, Роман. Енді осы кісінің бұл кісі өзі енді арақ ішпейді, темекі тартпайды дін жолында спортсмен азамат. Енді болған оқиғаны менің түсінігім бойынша дачада болған екен. Оның барлығы қалай өткендігі жайлы ақтаушылар толық 100% ақтап берді. Бірақ заң саласынан енді қалайда өте өрескел бұзылып тұрғанына көзіміз жетіп, осыны біз қолға алып тексерудеміз. Енді бұл әділ шешімін таппаса, бізде Шығыс Қазақстандықтардың ішінде қазір қоғамда 300-ден астам ұйым мүшелері бар. Әлі де қосылатындар бар, біздің ішімізде де заң адамдары бар, Нұр Отандағылар да бар, депутаттарымыз да бар, жоғары жақта жазушыларымыз да бар, жан-жақта кітаптар жазылып жатыр. Енді сол кітап бетіне осы жүргізіп жатқан судьямыз қалай түседі екен деген ой менде келмейді. Егер о кісіге өзінің қазақи қандығын ұстап, әділдікті қолдап, шын екенін айқын дәлелденіп тұрған нәрсені қорықпай айтып бере ала ма? Жоқ онда қарабеттер санатына кіріп кете ме деген ой менің мазалайды мысалы. Енді сенің айтарың болса айта бер, мен де біраз деген ойыма түсе қосам. Жарайды. Ал мен Тоқтарғазы Сарманов, осы Семей қалалық Ж90-86 қоғамдық бірлестігінің Семей қалалық төрағасымын. Осында міне осы бірнеше айдың жүзі болды. Анау 2020 жылдан бері осы Волков Равиль деген 20 жастағы бір жас өспірімді өзіміз қорғап алғанбыз. Сондай неге қорғау алғанымыз, бұл жердегі мына құқық қорғау органдарының тарапынан өте бір заң бұзушылықтың өрескел бұзылуының куәсі болып отырмыз. Оған біз 100% сенімдіміз. Соны енді міне қаншама жерлерге жазып жатырмыз, қаншама айтып жатырмыз. Ешқандай жауап жоқ, жауап келеді, хаттар жазып жатырмыз, Желтоқсан қоғамдық бірлестік атынан жазып жатырмыз. Бірақ енді қашанда болсын шыдамның да шегі бар. Мың күн сынбаған бөтелке бір күн сынады, бұл шыдамның да шегі болады. Сіздер енді жоғары жақтағылар бұған енді сондай немқұрайлы қарамаңыздар. Шыдаудың да білесіздер қандай немене шегіне жеткен кезде не болатынын, ол жарылған кезде ол жақсылыққа апармайды деп ойлаймын негізінде. Бірақ осында біздің сұрайтымыз тек қана сіздерден сұрайтымыз әділдікті жақтап берсеңіздер, әділдігін тауып берсеңіздер. Тіпті осында 50% әділдік табылса өзі ғана бұл бала ақталып шыққалы отыр. Әділдік, тек қана әділдік бұл жерде. Басқа ештеңе деген жоқ. Әділетсіздіктің бірде-бір несін біз жақтап отырған жоқпыз. Ешқандай ешкімге пара беру, не жағын біз мүлдем қарсымыз. Бұл жақта өйткені кейбір структура тарапынан ақырын сондай бізге де әңгіме бар жатыр, сендер кешірім сұрай салыңдар, бүйте салыңдар, сонымен бәрі істі жабайық деген сияқты осындай неге келтіріп жатыр. Бірақ біз оған мүлдем қарсымыз. Ондай неге біз келу жоқ. Бізге тек қана әділ шешім керек, әділдік керек. Екіншіден айтатынымыз, міне осынша қаншама хаттар жазып жатырмыз, генеральный прокуратураға жаздық, бұл жақта жауап келмей жатыр. МВД-ға жаздық, МВД Өскеменге жібереді, Өскемен қайтадан сол кешегі өрескел құқық бұзған құқық бұзушылардың өздеріне жібереді енді. Былай жатқан кезде комиссия келеді, құқық бұзушыға келеді, сен бұздың ба құқық десе, ол бұзған жоқпын дейді, осы әңгіменің осымен, содан кейін ешкім ештеңе бұзбапты, ешқандай біз қылмыс істеген түрін көріп отырғанымыз жеткізді, бәрін жылы жауап қойып жатыр. Міне осы нелерді сіздерде жоғары жақтағыларына, әсіресе прокуратура, генеральный прокуратура, МВД-ның министрі сіздерге арнайы айтамыз. Мынау не деген сұмдық, бұны қалай бұны жолын табуға болмайтын, бұл неге бұл бір біттей болса да әділдікті іздеуге болмай ма бұл? Не қылған бұл комиссия келеді ана
сол бұзып отырған кісіден, құқық бұзып отырған кісіден келіп сұрайды, бұздың ба, бұзған жоқсың ба деп. Ол әрине бұзған жоқпын деп айтады, содан кейін бәрі бұзылған жоқ, бәрі нормально екен, ештеңе де жоқ, бәрі жақсы деген сияқты. Екіншіден айтайын дегенім, ана жолда айтқам 6 айдың 18-і, июньнің 18-і күнінде бүкіл осында қаншама туған туыстары, жолдастары, Астанадан адвокат шақырды, қаншама шығындар жиналдық. Тура сол күні жәбірленушінің өзі сотқа келмей қалды. Жарайды, оны реттік. Енді осы 7 айдың 8-іне, ертеңнің 8-і, бүгін 7-сі, ертең 8-іне ауыстырған сот. Оларға рахмет, енді бір күн бұрын қате ескерттіңдер, ол сот болмайды деп. Бірақ тағы да сот болмайды, неге болмайды десек, енді оны жәбірленушінің қорғаушысы ауырып қалған. Енді қайын ауыстырып, тағы да бір күнін айтады, одан кейін тағы да біреу келмей қалады, одан кейін тағы да біреу келмейді, өстіп созбалақтап, сағызып созып жүре бермекші ма, түсінбедік бұл. Неге бұл осынша өзі де бұл соттың осы несі қаламыз 18 рез болды ғой деймін осымен, 18 рез болу керек па, сонда енді. Сонша бұл шешілмейтін не қылған бұл іс, неге шеше алмайтын бұл сонда бір шеше алатын сотқа бұл істі тапсыруға болмай ма, бұл сот шеше алмаса бұны. Бұл шешілмейді деп ойлаймын, бұл тағы да қарай созыла береді. Бұл тек қана өткен ана жолда айтқан, бұл жерде бұл сот, егер бұл баланың әкімдікпен шешілетін болса, бұл бала ақталады. Бұл бала болмаған ол жерде тіпті. Мүлдем болмаған баланы бұлар келтіріп отыр да, қалай да бүйтіп жасай салып отыр енді. Енді ол ақталатын болса, бұл жерде қаншама адамдар іске тартылған отыр, жаңа айттым, тергеуші. Бұны жасаған тергеуші енді қазір тағы да мен аты жөнін айта алмай отырмын, сот біткеннен кейін, бірақ бәрінің аты жөндері, фамилиясы, туған жылы күнінен айтылады түгелі. Тағы да тергеуші, біріншісі болады, ең бірінші тергеуші осы істі жіберген, осы былайша орысша айтқанда состряпать еткен. Екінші, бұл істің ақ-қарасын айыра алмай отырған сот, медициналық сараптама нелері іске тартылады, міндетті түрде, өйткені бір жараның бұл осыдан 5 жыл бұрын алынған жара ма, 6 жыл бұрын алынған жара ма, әлде бұл кеше ғана алынған жара ма, 2 жыл бұрын алынған ба, соған дейін анықтап бере алмайтын. Бұл не қылған медициналық сараптама, оны жасай алмайтын адам болса, ол жерде қандай бұл біз сенеміз бұндай неменеге сараптамаға. Және бұл сараптаманы біз басқа облыстар сұрағанбыз, басқа облысқа ауыстырыңыздар, басқа неден. Өйткені бұл сараптаманың жасаған адамдардың бәрі куәгерлікке тартылған бұл сотқа бір соттың отырысында. Енді тағы да сол куәгерлердің өзіне барып, мынаны енді өздерінің шешімдер қалай шешесіздер, бұны дұрыс дейсіздер, дұрыс демейсіздер. Ол әрине ол қате деп ешқашан айтпайды, бұл былай деп тағы да айтпайды, ол бірінші несінде тұрады. Неге бұл сараптаманы басқа облысқа, басқа аймаққа жіберсе, одан несі кетеді бұл соттың? Ештеңе де кетпейді, тек бұл жерде шындық ашылу жерде. Олар ашқысы келмейді шындықты. Ашқысы келмеген әдейі осылай қайтадан әкеледі де осыған тиіп, бұл барады да әрине бұл өзінің несіне өзі дұрыс емес деп айтпайды, бұл бәрін дұрыс дейді. Қайтадан сол немене келіп отыр, қайтадан сол жазба, қайтадан сол не, бәрі айналып келгенде ештеңе де өзгеріп жатқан жоқ, ештеңе де өзгермейтін сияқты. Тағы да осы сағызға созбалық осы іс ары қарай өтіп созыла береді, елдің жүйкесін тоздыра береді, шығындарын айта береді, шығынға батыра береді. Міне осы басқа айтарым жоқ. Осыған тек қана сұрайтынымыз, тек қана әділдік. Міне жаңа Марат Рамазанов айтып өтті, біз желтоқсаншылар ешқашан әділеттікке қанымыз қарсы адамдармыз. Қай жерде әділеттік болса, біз қашан да қарсы тұруға дайынбыз, әлі де тұрамыз. Алла бұйырса, әлі де болашақта да тұруға тырысамыз деп ойлаймын. Рахмет сіздерге. Сіз айтып кетсеңіз, ана жолда айтылды енді, тергеушілер жағынан көптеген қателік кетті дейді. Сотқа сіздер балаңыз уже болмаған дәлелін әкеп тұрсыз, куәгерлер әкеп тұрсыз. Ол куәгерлермен тергеу кезінде бір тергеушілер әңгіме болды ма? Тергеушілерді шақырып тергеді ме? Сол куәгерлерді. Соны билингті әкеп тұрсыз сотқа. Билингті тергеушілер өздері жасады ма, жасамады ма? Сол айтып кетсеңіз. Мен не деп айтамын, олар бәрі өздер бізге предъявить еткен ғой, өздер істеген ғой. Енді бізден бір не де алмай тұр, доказательство. Енді білмеймін мен, айтатын бәрін біліп отырсыңдар ғой. Ұлдарыңыз бұл жерде болмаған туралы куәгерлер айтып тұр. Билинг айтып тұр, телефонның сотовый связін билинг айтып тұр. Басқа жерде болған деп. Соларды сіздер өздеріңіз куәгерлерді алып келдіңіз бе? Или тергеушілер? Тергеушілер олармен тергеп сөйлесті. Балалар өзі болмады деп куәгерлер айтты. Соның билингті де олар өздері жасады ма? Өздері жасады ғой олар. Билингті тергеушілер жасады. Біз емес қой, өздері істеді ғой. Бірақ
нақты сонда да кінәлі деп танып тұр иә сотқа білмей тұр ода қалай білмей тұр қалай болған қалай шыққан дейді білмей тұрмыз дейді қалай шыққан что билинг солай деп қалай білмей енді билинг енді мына 7 шақырым жерде кісі жүргенін көрсетсе ой ондай что как будто біреу көмектескен сияқты дейді сондай бірдемесі получается мұнда заранее спланированный секілді иә сондай не жоқ қалай заранее спланированный болды өзім ұқпай тұрмын соны егер жағдай не болды сотрудник жағынан бір недері бар разведчиктер сияқты что өздері қате істеген ғой ол солай болып шығып отыр сонда сіздер олармен төбелеседі деп заранее планировать еткен секілді болып шығып тұрмыз енді егер телефондарын басқа жаққа қойып кетсе мына романның несіне біраз қазақша сөйлеуге біраз қиналып қарап тұр ғой енді мен қазақша сөйлей бере ма иә бір түсінгенімді айтайын осы билинг туралы бұл жерде бұл билингті жасаған кезде менің түсінгенім мен енді сот нелерінде отырыстарында болдым ғой соны естігенімде ана қаладан курчатов қаласынан сол оқиға болған жерге дейін машинамен автомобильдің қатты жылдамдықпен жүрген кезде 11 минут па 12 минут шамасында жетеді екен машинамен бірақ енді сол кезде тура бұл примерно кешкі сағат 8:30 кезінде болған оқиға сонда 11 минутта тура сағат 8:30 жетеді екен получается 8:30 жетеді екен жарайды допустим ол 8:30 жетсін дейік тура 11 минутпен иә бірақ енді тура сол 8:30 бұл негізінде 8:30 ертерек болған ол оқиға өйткені 8:30 ол оқиға сигнал неге түседі скорый помощьқа түседі скорый помощьқа сағат 8:30 түседі енді ол оқиға бола соң скорый помощьқа сигнал түсе сап сол кезде бұның баласы жетіп келген енді білмеймін енді бұл ертегідегі бір креммен ұшып барасың ғой сонда да креммен пока түскенше де үлгермейтін сияқтысың отырып ұшып барып түскенше де ол 11 минутта ешқашан үлгермейтін сияқты сол дәлелді әкеліп отырса да бұл бізге аса дәлел емес деген сияқты не қылады енді олар оны басқа да нелер бар ғой структуралар бар біздер тексеріп алатын оны пусть оны сұрауға болады бұл кісілер және тем более билинг жасатқан кәдімгідей лицензиясы бар кәдімгідей қазақстан мемлекеті ол компанияға лицензия берген осы сенің немен дұрыс деп олар келіп әдейі бір лицензионный компания келіп ақшасын алып отырып төлетіп отырып жаңа билинг жасатқанда олар даже олардың жасағаны бойынша алдағы құқық қорғау органдары жасаған өздері бөліп жасаған одан кейін жасаған бойынша олар 11 минутта үлгермегендер 8:30-ға сонда ешқандай ақылға сыймайды да енді ол 8:30 сигнал түседі екен скорыйға значит ол 8:30-нан бұрын аз дегенде бір 5-10 минут бұрын болған ол 8-ден 20 кеткенде 15 кеткенде болған ол кезде ол бала мүлде 8-ден 20 кеткенде 15 кеткенде вообще ол анау басқа жақта болған енді билинг ол көрсетіп тұр соткасы ол сотовый телефоны ұялы телефоны әрқашан өзінің жанында болған соны енді білмеймін енді даже айтып отыр ғой ертегідегі ұшатын билингтен басқа недер бар ғой недер куәгерлер де бар иә басқалар бар көп бар иә олар да айтып тұр балалар болған жоқ иә жедел жәрдем келгеннен кейін келді ме балалардың сонда кейіннен келді иә онда получается жедел жәрдемнің автокөлігі келіп ана жігітті алып кеткеннен кейін балалар келді сол жерге иә солай болды сөйтіп куәгерлік көрсетіп тұр ғой иә ол кезде мен бір айтқаныңыз бар 11 минутта деп есептеп шығарған ол кезде жол жаман болды жол болған жоқ сонда экспертиза істеді ғой жасады немене шығады автоэкспертиза істепті государственный 17 минут уақытымен как положено сода да нетпейді қарамайды керқымайды еді соны алып отырған жоқ қаратайсыз дәлел ретінде алмаған қабылдамай тұр түсінікті куәгерлерді қаншама куәгерлерді әкеліп отырсыздар олар танымай отыр иә сонда получается ол жақтың куәгерлері бәрін нетіп отыр а біздікін қарамайды сіздердікін қарамай иә мұнда уже енді 3 рет 4 рет несін ауыстырды показаниясын ауыстырды біресе сіз соқты деді біресе ұлыңыз соқты деді біресе ана жол айтып кеттіңіз уже 2 жыл уже сот болып отыр тұрғанда соқты деп жатқанда соқты бүгіліп тұрған соқты деп бірнеше рет показаниясын ауыстырды дедіңіз өзі шатасып кетті уже 8 тонн болып кетті бірсе былай бірсе былай
Енді қандай шатасса да, қандай дәлел әкелсек те, билік мысалы сот алқалары тек қана соның сөзін сөзлеп, соның сойылын соғып отыр ғой, біздің түсінгендігіміз. Тура биде туған жоқ, тумаған биде иман жоқ деген имансыз би болып тұрма сонда біздің судьямыз. Тағы бір сұрай кететін, сіздің ұлыңыз өзі юриске оқып жатыр ғой, заңгер. Заңгер соны бітіріп жатыр. Екі ұлыңыз да? Екі ұл. Сонда сіздерге айтып жатыр ғой, мойнын ала салыңыздар, бір келісім шартқа келісе салыңыз, сонда ұсыныстар түсіп отыр. Енді мен айтатын, енді заңгер болып, болмаған нәрсем болды деп, ертең қалай заңгер болады? Баласы да енді мойнына алмайды ғой, енді өз қазір заңгерге оқып, болмаған нәрсем болды деп қазір айтатын болса, болашақта не болады деген секілді. Жарайды, рахмет онда. Жақсы, рахмет.